Армысыр қадыр мен көрімендер, кеш жарқ. Киберфутболдың жалпа осы FIFA ойын күйік сүйікті көрімендері. Бізде Петр Воликов және Тарас Ифа арасындағы матч 5-ші тур ойындары. ПСВ және Бавария, Мюнхендік Бавария дәлесі ұжымдармен бақсына сатын қос бірдей қатысушы. Жалпы осы маусымдағы. Допты ойынға қосуды бізде Бексултан Кюлін қос. Матчты бастауда әзірге ортаңғы тұсарқыла. Өткен жолы дәл осы Бексултан Кюлін қос пен Тарас Фифамен матч өткізген уақытта біраз кедергіге дәл осы алаңның ортаңғы шебіне тап болған. Яғни тек футбол арнасы, жалпы менің YouTube-дағы парақшам. Өте қиынға соқты. Негізі Бексултан допқа көбірек елгетіп дәл осы тұсарқылы басымдық танытатын қатысушылардың бірі. Осы маусымда көбірек допқа елгетуге бас назарға дейін қойған. Петр допты өзі сақтады, енді жауап беруге тырысуда. Горецка солына тіске қосуда. Бұл жақта Давид Алаба бар, допты әуелетуге болады. Енді ғана дәл осы әрекетке бар, бірақ айуланында әзірге өзінің өкілдері тап болған жоқ. ПСВ шабуылдап көрмек. Сол қанаттан ашылып топ сұраған әріптестер бар ПСВ ойыншыларының, бірақ ортаңғы тұсарқылы әдеттегідей ортаңғысымен көбірек кіріп кіруді жөн санауда ПСВ ойыншылары. Еже басуға белгі таптырмасы мүмкіндік және Тарас Фифа ойынның 10-шы минутында міне айттық жаңадан бері ортаңғы тұсарқылы кіруде өте шебер деп Бексұлтан Кюлін қосып және дәл осы сөзімізді осы бір әрекетімен осы бір голмен дәлелдей алды. Ортаңғы шепте допты барынша көбірек ұстады және қарсыласы қорғанысы сәл сылбырлық танытқан тұста осындай кешірместей жаза таныта білді. Енді Петр жауап беруге аттанбақ. Әзірге 10 минутының көлемі енді ғана басталды матч дегенмен, бірақ әзірге ең қауіпті шабуылды бір ақ рет көрдік. Ол қауіпті шабуылдың өзі гол қаласыда. Енді ақ жейдеде команда, қателеспесем Петр жалпы блогерлер кубогындағы биылғы маусымда ақ жейдемен алғаш рет өнер көрсетіп жатқандай. Петрдің жолын, жүріп өткен жолын өздеріңіз білесіздер. Ұпай көрсеткіштерін бір рет жеңіске жетті, бір мәрте тең түсті осыған дейін және 4 ұпаймен әзірге екінші төрттікте бой көрсетіп жатқан қатысушылардың бірі. Бавария шабуылда Горецка тағы да сол ортаңғысымен жауап беру жөн санағандай. Петр да Тиаго оң қанатты әріптестер бар. Ортаңғы соқты соқ жұмсауға болады Левандовски. Петр Воликов Бавария Мюнхенді таңдаған сәтте осы бір Роберт польшалық шабуылшы бұл команданың сапындағы ең көп гол соққан ойыншы. Бұрыштама соғысын алып беріп отыр. Команда допты әуелететін және одан әріптестер келіп сұрауда. Допты ойнататын секілді допты әуелетпейді. Дәл солай Гнабриді айбалына шығарды, бірақ ПСВ ойыншылары допқа бірінші секілді өте қауіпті пас іліп әкеткен. Петр шабуыл әдеттегідей оң қанатпен жасап көрмек. Әзірге сол қанат арқылы шабуылдау мүлдем мүмкін болған жоқ. Бұл жақтан бір қауіпті әрекет көрген жоқпыз. Есесіне айбалына шығарылған пас Брума әзірге жылдам қарымда шабуылға шығуға тырыспайды. Соның атты мүмкіндік болған, бірақ тәуекелге барған жоқ. Енді мына бір пас өткен жоқ. Эрнандес іліп әкетті. Горецка ортақ шепте өте белсенді ойыншы. Соның атпен алғаш шабуыл жасап көруге болады. Петр Коман әуелеткен жоқ. Асуға еш рет жоқ. Әріптестерін ашылу күтуде Бавария Мюнхендік ойыншыларының. Бексұлтанның жауабы Тарас Фифа Мален арқылы ойнап көруде. Міне қараңыздар, допқа елгетуде біршама шебер Бексұлтан және ортаңғысымен немнерке кіріп кетуі мүмкін қазір. Өте қауіпті финт жасауда бізде. Мален болуы тиіс, қателеспесем. Соққы жұмсауға әлі ерте, себебі Петрдің бүкіл қорғаныстағы өкілдері өз орнына келіп жетті. Бұзып жару әсте қиын болуда. Тарас Фифа продолжает свою атаку. Мален бьет. Мануэль Нойер выручает свои ворота. Переводит мяч на угловой. Всем большущие привет. YouTube-канал Светанта Пролик. Блогерска продолжается набирать свои обороты. Тарас Фифа, он же Бексултан, играет против Петра Воликова. И его виртуальный Баварии угловой Мален. Вирдживер. Тасарио. Пас пяткой. Дюмфрис. С острого угла бить не стал, зато Брума бьет, и счет становится 2-0 на 30-й минуте этого поединка. И посмотрите, как расстроен Петр Воликов.
Но это только начало матча. Впереди еще уйма времени, и можно отыграться, а стадион ПСВ и виртуальные люди, которые пришли в гости к Тарасу ФИФА на его виртуальный стадион, за него радуются. 2-0, Брума, 30-я минута. Коман. Вираж заложил Левандовски. Ботен. Гениальный пас на Малена. Но все дело в том, что Мален играет в другой команде. И не стоило бы этого делать. Тарас ФИФА сейчас на пути к тому, чтобы немножечко отклеиться от нижней строчки в турнирной таблице. У него 3 очка после 4 сыгранных туров. У Петра дела получше, но больше лишь на 1 очко и минус 3 статистика забитых пропущенных мячей. Серия непонятных передач. Мален. Хендрикс. Росарио. Брума. Автор одного. На секундочку, из 2 забитых мячей никакого нет. Здесь фола. Давид Алаба. Без видимых проблем мяч забрал Алаба. И Петр Вольков, им управляющий своими ловкими руками. Осталось только со своей половины поля выйти. И, быть может, первый забитый мяч в этом матче для Петра где-то будет рядом. Эрнандес. Прекрасная диагональ на Алабу. Коман. Горецко. Колесо. Здорово на Левандовски. Бить отсюда можно было. Но сейчас уже угол для этого слишком острый. И в итоге вообще атака захлебнулась. Контратака Тараса ФИФА, дорогие друзья. Набирает свои обороты Хендрикс. Можно было на Брума отдать, но было уже положение вне игры. И на Малена тоже не самым лучшим было решением. Атака обостряется. Коман. Дюнершталь спас свои ворота. А это еще один опаснейший момент. Не скажу, что стопроцентный, но где-то около того. Второй удар, конечно, был менее интересным, чем удар первый. Но так или иначе он был, он состоялся. И в статистике будет, конечно же, отображаться. Бергвейн. Сюле против него. Уходит достаточно легко Бергвейн. Еще и развернулся так на спине, как принято говорить. Хендрикс. Мален. Бума. Пяткой. Нет. Эта атака не закончится взятием ворот. И первый тайм, друзья, заканчивается счетом 2-0 в пользу Бексултана. В пользу Тараса ФИФА. Кока-кола без сахара. Тот же самый великолепный вкус Кока-кола. Без сахара, без калорий. Сомен екінші тайм бізде. Алғашқы таймның қорытындысы бойынша әзірге есепте басым тұрған Тарас ФИФА. Бексултан Күйлімқос, Костоп. Жауапсыз Костоп айырмасымен әзірге. Табуда көрсеткіште басым тұр. Міне екінші тайм бастала салды, және бастала салысымен міне Тарас ФИФА допқа елгетігін әлде жалғастыруда. Розарио, оң қанатта кім бар бізде? Брума. Брумаға допты мүлдем берген жоқ. Коман. Жылдам қарымташа болды, көреміз бізде. Каутиньо. Ортаңғы тұсқа Талисоға допты қалдырды. Алысын соққы жұмсай алатын ойынша. Әрекетке барған жоқ. Ондай пас беру тиіс. Гнабридің пасы. Әуелетілген сәт. Петр үшін өкінішті әрине. Керемет шабуыл басталғандай көрінген. Бірақ ФИФА-да пас беру жағы да өте қиын. ФИФА 20-да. 19-ға қарағанда дәлдеп туралап пас шығару аса маңызды. Гол соғу айтпаса да түсінікті. Дамфрис. Топты өзі сақтады, алдыңғы шептегі әріптесіне тура пас шығарды. Брума айбалаңда пас беруге ерте. 2-1-дей Петр қорғаушылары өз орнына келіп жеткен болады.
Және бұл әрекеттер жемісті аяқталды. Коутиньо. Гнабри. Эрнандес. Топты Гнабриге қайтаруда. Ойын тәртібі бұзылды. Фол. Тактикалық фол деп айтсақ та болады. Себебі қарымта шабуылға шығып бара жатты. Және бұл шабуылдың арты өте қауіпті аяқталуы да мүмкін еді. Осындай әрекетке баруға мәжбүр болды. Себебі ПСВ мен енді Баварияны FIFA 20-да салыстыру мүмкін емес шығар. Себебі бавариялықтардың жалпы сапындағы ойыншылардың деңгейі өте жоғары. Бірақ виртуалды әлемде міне керісінше нәтижеге куә болудамыз. Тарас FIFA осымен 58-ші минуттың көлемінде қазір есепте алда. Және қосылу айырмасы мен үшінші соғуға олардың да құлшынысы жоғары болған. Мына бір сәтте Петр есеп айырмасын қысқартуға сәл ақ қалған. Бұрыштама соғысын иеленіп отыр. Каутиньоның пасы енді соғуға болады. Қақпашы өз орнында. Допты сузбақтаған жоқ. Алдыңғы шептегі әріптесін тура шығарып берді. Және ПСВ қара жейдедегі команда. Допқа басымдық елі кетуін әлі де жалғастыруда. Бексұлтан. Асықпай, саспай. Яғни жылдамдықты баспай. Көбінесе жай ақырын темппен ойнап. Қарсыласын жарты алаңнан шығу. Негізгі мақсаты және оны екі мәрте өте нәтижелі аяқтай білді. Каутиньо. Сол қанатта нұсқа бар. Коман болатын. Алған сетте оған Дамфрис. Кедері келтірді. Команның паса. Горецка. Талиссо. Қанатта Эрнандес бар. Талиссоға допты қайтарды. Біздің ортаңғы шепте Горецка болатын. Алсын соққы керек. Лонгшот керек. Енді ғана жұмсалды бірақ. Қорғаныста өкілдер бар. Өткізе қоймайды. Мұндай сәтте енді кезекті шабуыл, кезекті жауап беруге тырысқан сәт. Бексұлтан шабуылда. Потихонечку матч у нас приближается к своему логическому завершению. Потом об этих завершениях говорить будем. Левандовский забивает. И Петр Воликов сокращает разрыв в этом матче. 68-я виртуальная минута. Охарактеризована тем, что польский нападающий Мюнхенской Баварии забивает гол. Первый для Баварии в этом матче. На секундочку. Быть может, будет еще и второй. Но для этого надо как минимум перестать лупить лонгшоты и попытаться подойти ближе к воротам. С острого угла Левандовский. Потрясающее завершение в исполнении ловких рук Петра Воликова. 2-1. Хороший отбор. Коман не стал сам уходить. Передача на Левандовский. Развернул защитника. И тут, конечно же, фол. Нельзя цеплять за майку, нельзя хватать за ноги. В футболе это дело все карается свободным ударом. Быстро разыгран. Коман откатил. Каутиньо! Не успел я об этом проговорить. А вот и был 2-1. Стало уже 2-2. Вот чему учат в Барселоне. Вот чему до этого учили в Ливерпуле. Чему-то научил Каутиньо и Петр Воликов. 2-2. Ну и теперь, стало быть, будем ожидать развязки, будем ожидать ответных действий в исполнении Бексултана, который Тарас FIFA. Хендрикс. Росарио. Хатарин. Мимо Каутиньо такой не проходит. Талиссо. Эрнандес. Чудеса техники. И прекрасный нырок. Но фол здесь не будет. Естественно, можно играть. И Хатарен, Мален. Не стал дальше Тарас обострять эту ситуацию. Зато Бергвейн может вот так вот накрутить. Хендрикс. Не дают бить. Брума. Все, Петр блокирует. Не хочет третий пускать в свои ворота, в свои Мануэля Нойера. Контратака. Коман. Горецка. Черпачок прекрасный. Снова у Комана мяч. На левом фланге Петр Воликов развивает свою атаку. Коман развернул двоих. От третьего ушел. Талиссо. И все. Последняя 10-минуточка набирает свои обороты. В атаке ПСВ. Китарин. Брума. Ну тут гений. Естественно, тут монстр Жером Буатен. Который ни в коем случае ПСВ не отпустит. Серж Гнабри. Прекрасный пас. Хитарин.
Мален. Росарио, был фол, и господин арбитр все это дело видел, но принцип преимущества работает. Атака продолжается. Брума, Росарио, решать надо такие моменты. Добрый вечер. 3-2, 86-я минута. А вот и та самая развязка. А вот и танцует Тарас Фефа, и, вернее, его футболисты, как птички. Ну и самое время для замен. Только у меня маленький вопрос. Кто все эти люди? И знаете, что, учитывая тот факт, что слишком долго Тарас сделал замены, Бексултан тоже мало их узнает сейчас. Ну и повтор гола. Росарио на правах капитана виртуального ПСВ отправил мяч в сетку ворот и сделал счет 3-2. Ну что, Петр, покажи, друг, на что ты способен. Брума. Дюмфрис. Снова Брума. А вот и Буатенг пустил сначала, но затем исправил сам же свой косяк, выбил мяч в аут. Серия акробатических этюдов и непонятных рикошетов привели к тому, что из аута мяч ввела Бавария. 2 минуты добавлено к нашему с вами матчу. Эрнандес влупил Бруме по ноге и побежал дальше. Серж Гнабри. Блокирует защита ПСВ. Всячески попытки подать с правого фланга. Ну а вот и на этом матч закончен. Бексултан, Тарас Фефа и Петр Воликов. 3-2. Победа за ПСВ. Победа за Бексултан. Канцис Кока-Кола. Тура Солкереме. Кока-Кола деме. Канцис Калориасас. Кока-кола без сахара. Тот же самый великолепный вкус Кока-кола. Без сахара, без калорий.